Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде кешкі жаңалықтар, онымен таныстыратын мен Талант Айымбетов, сурлы аударма қызметінде Айткүл Садықова, алдымен аңдатпа. Әлеуметтік нысандар әкім назарында. Аймақ басшысы саламандарына нақты міндеттер жүктеді. Ауа райының күрт өзгеруі салдарынан Самара-Шымкент тас жолының екі учаскесі жабылды. Тастаяқтан турнир. Медицина қызметкерлері сала үздігі София Мақашеваны еске алды. Енді осы және өзге де ақпараттар алдағы минуттарда. Облыс әкімі Қуанышбек Ысқақов демалыс күндері қаладағы бірқатар әлеуметтік нысандарды аралап жұмысымен танысты. Алғашқы нысан ана мен бала орталығы. Мұнда қазір жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Құрылыс барысымен танысқан облыс әкімі тиісті жұмыстарды сапалы әрі уақытылы жүргізуін қатаң тапсырды. Облыс әкімі мұнан соң облыстық медициналық орталықта болып, емдеу мекемесінің жұмысымен танысты. Дәрігерлердің келушілерге сапалы қызмет көрсетулерін қамтамасыз ету керектігін айтты. Мына жерде интеграция, скорый науқас алып келе жатса, аты жөні фамилия диагноз шығып тұрады. Егер өте ауыр науқас болатын болса, красный, қызыл шығып, белгі беріп тұрады. Уже осы инфаркт миокарда, я там тяжелый травма болса, бригада шығып күтіп тұрады осы жерде. Сосын келген науқастар осы жерге міне сары белгімен келгендер осы жерге жатып тексеріледі. Аймақ басшысы әлеуметтік дүкендер мен сауда орындарын аралап, базар бағасын бағамдады. Сонымен қатар Қызылорда тазалығы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде болып, техникалық базасымен танысты. Дәрі-дәрмек, азық-түлік мен көмірдің бағасы, халыққа көрсетіліп жатқан қызмет сапасы да назардан тыс қалған жоқ. Вот я кафе. Я облыс бойынша, енді қалада бесеу, мониторинг мы қытыржымен жасап отырмыз. Күнделікті мына келе жатқан на подходе вагондардың санында да. Келесі өмір қашан келеді енді? Подходта тағы бір вагон келе жатыр. 13 вагон. Келе береді ғой. Халықта былай үлгіресің ғой бәріне бері. Шүкір. Күніне қанша машинадан келіп алып кетіп жатыр, күніне қанша тонна кетіп жатыр? 1300 тонна. 50 тонна? Бір вагонда кетеді. Күніне ма? Айта кету керек, Қуанышбек Ысқақ барлық нысандарды алдын ала ескертусіз аралап. Ондағы мақсат халыққа қызмет көрсететін осындай әлеуметтік объектілердің шынайы жұмысын көру, бағалау. Демалыс күнін осылайша халықтың тыныс-тіршілігімен танысуға арнаған облыс әкімі жауапты сала басшыларына тапсырмалар жүктеп, орындалуы жіті назарда болатындығын айтты. Әкімдер Жолтаев, Бекболат Әбденов, Тосқан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Бүгінгі күннің тақырыбы төтенше жағдайлар департаменті ауа райының бұзылуына байланысты республикалық маңызы бар Самара-Шымкент тас жолының екі учаскесі жабылғандығын хабарлайды. Осыған орай үстіміздегі жылдың 3-ші қарашасынан бастап Арал-Аласнан Ақтөбе облысының шекарасына дейін көлік қозғалысына шектеу қойылды. Төтеншеліктер сондықтан жүргізушілерге алыс жолға шықпау керектігін ескертеді. Айта кетейік, кеше Арал ауданында алғашқы қар жауды. Қазгидрометтің хабарлауынша 5-7 қараша аралығында облыстың кей аумағында тұман күтіледі. Ертең түнде кей жерлерде көктайғақ болып, солтүстік батыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 15-20 метрге дейін күшейеді. Су сапасына жүргізілген мониторинг нәтижесі бойынша аймақта орталықтандырылған ауыз судың жақсарғанын көрсеткен. Бұл туралы облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы қауіпсіздігін бақылау департаменті басшысы баспасөз брифингінде мәлімдеді. Орталықтандырылған ауыз судың микробиологиялық көрсеткіші өткен жылмен салыстырғанда биыл 8,2%-ға жақсарған. Үстіміздегі жылы 164 орталықтандырылған сумен жабдықтау жүйесінің 142 нысанына тексеру жұмыстары жүргізіліпті. Нәтижесі
Микробиологические, санитарно-химические показатели. Микробиологиялық зерттеуге 908 ауысу үлгісі алынды, нәтижесінде 33 сәйкессіздік анықталып отыр. Ал санитарлық-химиялық зерттеуге 1065 ауысу үлгісі сынамаға алынып, 78 сәйкессіздік табылды. Басқосуда бұдан өзге облыста аса қауіпті инфекциялар мен туберкулез ауруы бойынша эпидемиологиялық ахуал тұрақты екені мәлімделді. Тиісінше туберкулез аурушаңдылығы өткен жылмен салыстырғанда 3 жағдайға төмендеген. По итогам 9 месяцев 2019 года 2019 жылдың 9 ай қорытынсымен қызылша ауруының зертханалық жолмен нақтыланған 438 жағдай есепке алынды. Есепті мерзімде жоқпалы аурудың 8 түрі – құрызек, сірспе, көкжөтел, іш сүзегі, туа біткен қызамық ауруы, гемофилді инфекция тіркелген жоқ. Сондай-ақ құзырлы мекеме бақылауында білім беру нысандары да бар. Үстіміздегі жылдың 42 айында 318 мектеп асханасына тексеріс жүргізіліп, санитарлық талапқа сай келмейтін 280 білім ошағына ескерту берілген. Күлфайрус Тұрмағанбетқызы, Бекболат Әбденов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Тікелей эфирде жаңалықтар. Үстіміздегі жылдың шілде айында қолданысқа енгізілген адвокаттық қызмет және заң көмегі туралы заң адвокаттардың жұмысын жетілдірмек. Ал республикалық адвокаттар алқасы мен ұлттық ақпараттық технология акционерлік қоғамы ұсынған е заң көмегі бірыңғай ақпараттық жүйесі заң өкілдерінің жұмысын жаңа сатыға көтеруге бағытталып отыр. Адвокат Шара Сабированың халыққа заң көмегін ұсынып жүргеніне 20 жылдан асты. Осыған дейін қорғалуындағы азаматтармен өзге де қажетті ақпараттарға қол жеткізу үшін кез келген мекемеге адвокаттық сауал жолдап, оны асыға күтетін, 10 күн уақытын жоғалтатын. Ал бұл мерзім заң көмегін көрсетуде тиімсіздік тудырып келген. Адвокаттар мен заң консультанттарына ұсынылып отырған е заң көмегі ақпараттық жүйесі бұл мәселенің басты шешімі. Заң көмегін көрсетіп отырған азаматтарға байланысты барлық ақпаратты өзіміз электронды түрде алуға мүмкіншілік береді. Осыған дейін, мысалы, барлық қағаз жүзінде болса, яғни өзіміз клиенттерімізге запросымызды қолына беріп жүреміз, немесе өзіміз сенім қат арқылы өзіміз баратын болсақ, енді осы е-заң көмегінің тиімділігі бізге артады деп сенімдеміз. Бірыңғай ақпараттық жүйеде жоғары сот, прокуратура, әділет және ішкі істер министрлігіне тиесілі мәліметтер базасы біріктірілген. Бұл адвокаттардың уақытын үнемдеуге мүмкіндік беріп, жұмыс процесін жеңілдетіп отыр. Қазір уақытта тергеу органдары немесе соттар адвокаттарды іске қатыстыруда осы жүйе арқылы тіркелген адвокаттарға сауал жіберіп, қатыстыр өздеріне оңтайлы жағдайда адвокаттарды тарталады. Бұл тегін заң көмегін көрсету 2020 жылдан бастап осы жүйеге енген адвокаттарға осы жүйе арқылы ғана іске қатысу мүмкіндігі пайда болады. Жеке тұлғалар деректер басы, мемлекеттік жағы тұлғалардың деректер басы, ол азаматтардың сотталғаны, сотталмағаны, әрекет қабілеттілігі, әрекет қабілетсіздігі, оның некесінің бар жоғы, балалар туралы барлық мәліметтерді алу үшін өте ыңғайлы жағдай жасалған. Біз қазіргі таңда мына тұтынушылармен жұмыс істеген кезде, мысалы, тұтынушының құқығын қорғайтын кезде мәліметті өкілетті органдарға, тиісті заң мемлекеттік немесе мемлекеттік емес органдарға өтініш білдіретін болсақ, ол қазіргі заң талаптарына сәйкес аз дегенде 15 жұмыс күн ішінде жауап берілу керек. Енді 15 жұмыс күн дегеніміз, ол 15 күн біз тұтынушының құқығын қорғауға 15 күн жоғалтып аламыз. Ал қазір мынау е заң базасына сәйкес ол жаңа бұған дейін айтылып отырған ақпарат, яғни тұтынушының көмегін көрсетуге керек мәліметтер, атында мүлігі бар жоқ, некеде бар, немесе некеде жоқ, ажырасқан. Бүкіл ақпаратты осы е заң базасы арқылы 5 минутты құрайтын уақытқа келтіреді дегендей ұсыныс білдіріп отыр. Оның тиімді жерлерін көріп отырып, енді міндетті түрде осы базаны қолданамыз. Бүгінде облыстағы 136 адвокаттың 55-і аталған жүйеге тіркелген. Ал аймақтағы 170-ке жуық заң консультантының небәрі 3-і ғана ақпараттық базаны пайдалануда. Яғни жаңа жүйені қолдану мәселесі көңіл көншітпейді. Сондықтан әділет департаментінің мамандары арнайы семинарлар ұйымдастырып, олардың біліктілігін көтеруге күш салуда. Асқар Тәжиев, Нұржан Мұзарапшин, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Шахарымызда кәмелет жасқа толмаған жасөспірімдер арасындағы қылмыс өткен жылмен салыстырғанда едәуір азайған. Алайда ойын сауық орталықтары мен компьютер клубтарында тәртіпсіздік тыйылар емес. Сол себепті тәртіп сақшылары мен жастар ресурстық орталық өкілдері бірлесіп, қылмыстың алдын алу мақсатында арнайы рейд жүргізді. Рейдтік шараға 30-ға жуық тәртіп сақшысы жұмылдырылды.
полицейлер алдымен жастар жиі жиналатын орындарының біріне келді. Кезекші наряд туған күнге жиналған бір топ жастың құжаттарын тексеріп, түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Тәртіп бойынша кәмелет жасқа толмаған балалардың түнгі сағат 10-нан кейін компьютерлік клубтар мен ойын сауық орындарында жүруіне қатаң тыйым салынған. Ал 11-ден кейін заңды өкілсіз көше кезіп жүруге де болмайды. Алайда Айтеке би көшесінің бойында орналасқан кафе-бардың бірінде беймезгіл уақытта жасы 18-ге толмаған бір жасөспірім жүр екен. Айтуынша нағашы ағасының туған күнін атап өтуге келіпті. Құжатыңыз бар ма? Құжатыңыз көрсеттіңіз ба? Құжатыңыз бар ма? Құжатыңыз бен шығарды. Кезекші наряд жасөспірімді полиция учаскесіне жеткізді. Енді заңды өкіліне тиісті шара көріледі. Достарымен караокеге ән шырқауға келген мына студенттің де құжаты жоқ болып шықты. Я звандап сөйлесіп көрдіңіз ғой. Сіз сөйлескен көрдіңіз ғой, көрдіңіз. Сіз толғансыз ба? Иә, толғанмын. Уверенсіз ғой. Сенімді сенімдімін. Мен жүрсіз. Ойын сауық орнының әкімшілігі бұл баланың мұнда анасының рұқсатымен келгенін айтады. Полиция қызметкерлеріне қарсы шығып, дөрекілік танытқан жеткіншек бөлімшеге жеткізілді. Қазіргі таңда әртүрлі фактілер бар, кейбір орын алып жатқан жағдайлар бар. Солардың біз тікелей осы жастар саясатымен, жастардың мәселесімен айналысатын болғаннан кейін өзіміз барып, ішкі істер қызметкерлерімен түсіндірме жұмыстарымызды жүргізіп жатырмыз. Бұл да бір жастардың ойына ой салып, үлкен мән қалыптастырады деген үлкен сеніміміз бар. Бұл шара тек қана осымен тоқтап қалмайды. Алдағы уақытта да жүйелі түрде өз жалғасын табады. Компьютерлік клубта да кәмелетке толмаған балалар жүр. Негізі жедел профилактикалық іс-шарасы 3 күнге созылды. Нәтижесінде 100 бала үшін ата-аналары жауапкершілікке тартылды. 8 жасөспірім бейімде орталығына жеткізілді. Бұл іс-шараның мақсаты облыс көлемінде кәмелетке толмағандардың арасы қылмыстық пен құқық бұзушылықты алдын алу, түнгі уақытта тұрғын жайдан тыс жүрген кәмелетке толмағандарды анықтап, олардың заңды өкілдеріне профилактикалық жұмыстар жүргізіп, түнгі уақытта жасөспірімдердің қылмыстың объектісі немесе субъектісі болуын алдын алу мақсатында, яғни қазіргі таңда өздеріңізге белгілі, түнгі уақытта жасөспірімдер ойын сауық орындарынан шығып жатып, қандай да бір қылмыстылыққа болмаса қылмыстың жәбірленушісі болмаса қылмысты өзі жасауы белгілі екенін білесіздер. Бүгінде білім ордаларында құқық бұзушылықтарының алдын алу мақсатында ата-аналарға түсіндірме жұмыстары жүргізілуде. Себебі қай кезде де бала үшін ең алдымен ата-ана жауапты екенін естен шығармағанымыз жөн. Еламан Жаматов, Шыңғыс Абаев, Төлехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен 2020 жыл волонтерлар жыл деп жарияланғаны белгілі. Қоғамдағы мәселелерді жақсартуда көмекке дайын азаматтар тақырыбы қаламызда болған еріктілер жиынында кеңінен талқыланды. Жалпы еріктілер жаңа ұғым ретінде қалыптасқанмен бұл нәрсе қазақ қоғамында ертеден болған. Әлсізге қол ұшын созу, жасы үлкен адамға көмектесу, жетім жесірге қамқор болу, дұрыс қағидаларды ұстанатын кез келген қоғамның ажырамас бөлігі. Еріктілер жұмысы бұл басқа адамдардың игілігі үшін саналы ерікті және ақысыз қызмет ету дегенді білдіреді. Осы орайда бірыңғай еріктілер қозғалысын ұйымдастыру арқылы жастардың волонтерлік қызметке белсенді қатысуын ынталандыруға болады, дейді мамандар. Айта кетейік, елімізде еріктілер қозғалысын дамытуға 2016 жылдан бастап көңіл бөлініп келеді. Және 2018-2020 жылдарға арналған жол картасы жасалып, волонтерлар әлеуетін арттыруға, қолдауға жағдай жасалуда. Бүгін біз Қызылорда қаласында волонтер қызларда қоғамдық қорының құрылғандығы туралы жарияладық. Келесі жылы волонтерлар жылы деп жарияланғандықтан бұл шараның маңызы зор деп ойлаймын. Яғни көптеген маңызды шаралар қолға алынбақ. Біздің мақсатымыз волонтерларды біріктіріп, олардың бірге жұмыс жасауына жағдай жасау. Назарбаев университетінің мамандары аймағымызға арнайы келіп, ашық есік күнін өткізді. Іргелі оқу орнының грант иегері атану үшін қандай талаптар қойылады, студенттер қандай мамандықтар бойынша оқытылады. Университет өкілдері жастардың осы тектес сауалдарына жауап берді. Назарбаев университеті жаратылыстану, әлеуметтік және гуманитарлық, инженерия және цифрлық, тау-кен ісі және жер туралы ғылымдар мен медицина секілді 20 мамандықта білім береді. Ерекшелігі барлық дәріс ағылшын тілінде жүреді. Шараға қатысушыларға оқуға түсу үшін дайындалатын құжаттар, университетті бітіруші түлектердің мансаптық өсуі, оқу орнының базасы туралы ақпарат берілді. Жалпы оқу ордасында 55 мемлекеттен келген 477 оқытушы дәріс береді. Бірқатары Сыр өңіріне арнайы келіп мастер-класс өткізді. Түрлі қызық
сауатты ойындар ұйымдастырып, оқушылардың білім деңгейін сынап көрді. Ең мақты, ең креативті, және ең бірінші бұл университеттің ең маңызы сол тек ағылшын тілінде ғана оқыт. Дәріс береді. Оқыту ол жаңағы ағылшын тілінде ғана оқытылады, білім беріледі. Себебі бұл халықаралық деңгейдегі үлкен университет болып саналады Қазақстан мемлекетінде. Және бұл университетке аналогов дейді ғой, әлі бұнда бұған ұқсас университет әлі ондай жоқ Назарбаев университетіне. Тау-кен ісі және жер туралы ғылымдар мектебі ашылды. Мектеп деп атайтын себеміз жаңа да айтып кеттім, факультеттерді шетелдік жаңағы жүйе бойынша мектеп деп аталған. Сол жаңағы штат Колорадода, Колорадо университетінен арнайы біз серіктестігімізді жалғастырып жатырмыз. Қазақтың бірегей талант иесі Сәбира Майханованың туғанына 105 жыл толып отыр. Қазақ өнерінің ақ желкенінің құрметіне Сырдария ауданында театр анасы Сәбира атты драма үйірмелерінің облыстық байқауы болды. Қызығы сол, өнерпаздардың ең жасы 6-да. Шалғайдағы ауылдық клубтар мен мәдениет үйлері жандағы үйірмелерде талантты жеткіншектердің өспелі жатқанын осы шарадан аңғаруға болады. Тілші бейне материалы. Сәбира Майқанова – театр өнеріндегі қайталанбас есімдердің бірі. Өнер биігінде өз өрнегі бар талантты тұлға, КСРО және Қазақстан халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты. Ол 1914 жылы 1 қаңтарда Сырдария ауданында дүниеге келген. Алғашқы әртістік жолын Бейімбет Майлиннің Майдан пьесасындағы Алтынай рөлін ойнаудан бастаған өнер иесі сахнада сан тағдырлы, алуан мінезді көптеген әйел аналардың бейнесін сомдады. Әуезовтің Абайындағы Ұлжан, Қаракөз қойылымындағы Мүржан, Мұқановтың Шоқан Уәлиханов шығармасындағы Зейнептің, Мүсіреповтің Қозы көрпеш баян сұлуындағы Мақпал, Ақан сері Ақтоқты драмасындағы дәмелі рөлдерін шыңына, шегіне жеткізіп ойнаған да Сәбира ана. Байқауымыздың маңызы, тарихи маңызы өте зор, өйткені осы Сәбира Майханова апамыз театр мен тығыз байланысты, өнер жолы, өмір жолда тығыз байланысты болғаннан кейін осы өскелең жас ұрпақты осы өнер жолына тәрбиелеу, осы дара тұлға Сәбира апамыздың өнерін ұлықтау, насихаттау мақсатында өткізіп жатыр. Ал Ерасыл Байсерік ауылдық драма үйірмесіне 2 жылдан бері қатысып келеді. 10 жасар өнерпаз үшін бүгін жауапты күн. Облыстық байқауға алғаш рет қатысуы. Жақсы дайындалдық, бірақ мен каникулда шамалы қыдырып кеттім да. Сонда дайындығымызды қайтып келіп жалғастырдым. Сөздер онша оңай болды. Тағы осындай жетістіктер жетеміз деп үміттенемін. Байқау талаптары бойынша өнер ұжымдары еркін тақырыпта 30 минуттан аспайтын қойылымдарды сахналады. Бұл қойылымда жастарға көп мән беріп жатыр. Жастарға көбінесе сахна мәдениеті, сөйлеу мәнері, жүріс-тұрысы сол жағына көп мән берем. Сол жағына кішкене көп бағыт-бағдар берем. Кейінгі өскелең ұрпаққа жақсы бағыт алсын, шабыт алсын, өсу, өнуіне сондай жағына қарап өзімнің бар ынтамды салам. Байқау қорытындысымен Қазалы және Жаңақорған ауданынан келген өнер ұжымдары 3-ші орынды иеленді. 2-ші орын Шиелі ауданының жалын драма үйірмесінің ұжымына бұйырды. Жалағаш ауданынан келген сайыстың кішкентай қатысушылары жүлделі 1-ші орынды қанжығасына байлады. Ал бас жүлдеге Сырдария аудандық мәдениет үйі жанынан құрылған драма үйірмесі лайық деп танылды. Сезімім өте керемет. Оқушыларымның арқасы, біраз еңбектің арқасы. Осы жеңіске жету үшін талай жұмыс жасадық, талай терледік. Шүкір жемісін көріп жатырмыз. Актрисаның аты айтылған жерде әрдайым аналық пен даналықтың лебі қатар есіп келеді. Осынау қайталанбас тұлға Сәбира Майқанованың құрметіне ұйымдастырылған шараға қатысушыларға арнайы диплом мен бағалы сыйлықтар табысталды. Гүлзат Бақытжанқызы, Бөгенбай Абасилов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Сырдария ауданынан. Алдыңғы толқынның үлгілі ісі қашанда өнеге. Облыс орталығында КСРО денсаулық сақтау саласының үздігі София Мақашваны еске алуға арналған бильярдтан турнир болды. Саналы ғұмырын медицина саласының өрістеуіне арнаған алтын қолды дәрігердің еңбегі ұлықталған спорт бәсекесіне сала ардагерлері мен қызметкерлері қатысты.
София өтеген қызы медицина мінберінде мәртебелі марапатқа лайық маман. Облыстық денсаулық сақтау саласын үздіксіз 30 жыл басқарды. Сабырлық алпынан таймаған байыпты басшының еңбегі зор. Ол аймақта медициналық құрылғылардың жаңартылуы мен білікті кадрлар шоғыры қалыптасуына айрықша үлес қосқан жан. Билярд бәсекесінің ашылу рәсімінде алтын қолды дәрігердің осы ұлағатты айтылды. Сыр медицинасының дамы бір күнде өнде ерекше орны бар. Атшоны үлкен әріппен жазылып қалған тарихтан. Кезінде барлық қиын жағдайдан өткен сөйтіп Қызылорда облысының медицинасын дамытқан кісінің бірі осы. 30 жылдың ішінде көптеген өзгерісті бір даму жағынан. Денсаулық саласының материалдық техникасы базы өсті, кадрлер өсті. Турнирде медицина қызметкерлері мен сала ардагерлері екі топта шеберлік байқасты. Қарсыластар жеребе арқылы анықталып, ойын америкалық жүйе бойынша өтті. Бір кездесу үш партиядан тұрады. Кезінде біліктілігімен танылған ақсақалдар тастаяқты да тәуір меңгергендерін байқатты. Ұрған шарлары ұяшыққа дөп түсіп жатты. Бұл турнирдің негізгі мақсаты осы үлкендерден өнеге алу, тәрбие алу және осы бір-бірімізге ынтымақтастық тудыру мақсатында алда қойып отқан ойымыз осы турнирді жылда дәстүрге айналдырып, жыл сайын өткізу. Билярд бәсекесіне сала қызметкерлері де тыңғылықты дайындықпен келген. 12 маман 5 сағат бойы ең мықтын анықтады. Еске алып кетуіміз керек, София өтегенінің еңбегін денсаулық саласындағы. Осы турнирді мына басқарып, осы идеяны беріп отқан Тұрғанбай Махановқа үлкен рахмет, денсаулық сақтау басқармасына рахмет. Бір жақсы кездесу болып жатыр дейміз. Тартысты өткен тастаяқ турнирінің қорытындысы бойынша ардагерлер арасында Шакизат Төребаев жеңімпаз атанды. Ал сала қызметкерлер қатарынан Ғабит Қыздарбековтің мерейі үстем болды. Елдес Әбділда, Сырым Өтеген, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Футболдан әуесқой аяқ топшылар лигасының 5-ші маусымы мәреге жетті. 5 айға созылған Аладоп бәсекесінде 35 команда 700 спортшы қатысты. Жарыс халықаралық әуесқойлар футбол лигасының ережесін сәйкес өтті. Яғни әр команда апта сайын бір матч ойнады. 35 команда 3 лигаға бөлініп, айналмалы жүйе бойынша сайысты. В лигасында хан командасы чемпион атанса, А лигасында сыбаға көш бастады. Кіл мықтылар суперлигаға топтасқан, сондықтан мұндағы әрбір ойын тартысқа толы болды. Жеңімпаздар соңғы турдағы анықталды. Лиганың тұрақты қатысушысы КГЕК командасы 3-ші орынды иеленді. Ал Арай командасы 2-ші сатыға жайғасса, Орион чемпион атанды. Айта кетейік, әуесқойлар футбол лигасының жеңімпазы мен күміс жүлдегері атанған командалар ел чемпионатында аймақ намысын қорғайтын болады. Суперлиганың жеңімпазы ғана Қазақстан чемпионатына барады. Биыл бізде екі команда барып келді, қатысып келді. Сатсервис пен КГ командалары. Тағы да республикалық қарекет қайырымдылық қорына хан командасы қатысып, Қызылорда облысынан жүлделі 2-ші орын алды. Екі бөлмелі пәтер ұтып алып, осы қаладағы Қызылорда облысындағы жағдай төмен отбасыға сыйлады. Ел біріншілігінің 32-ші турында қайсарлықтар Тараз командасына есе жіберді. Ойынның 11-ші минутында алаң иелері алғаш болып есе башты. Гол авторы Әлішер Сүлей. Мұнан соң 30-ші минутта қайсар сапындағы конголық шабуылшы Андре Букия есепті теңестірді. Кездесудің алғашқы таймының соңында Бекзат Шадманов таразықтарды алға шығарды. Матч соңына дейін есеп өзгеріссіз қалды. Осылайша дала қасқырлары түздегі ойыннан ұпай олжалай алмады. Кешкі шығарылым реті осындай. Біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды Қызылорда tv.kz сайтымыздан көре аласыздар. Ал енді ертеңгі күнге арналған ауа райы болжаммен танысып болыңыздар. Ауа райының демеушісі Сұлтан Плаза 5 жұлдызды қонақ үйі. Жұртымыз тыныш болсын ағай. Әр адамның өмірінде ерекше маңызды күндер мен айшықты оқиғалар болады. Балрум банкет залы үйлену тойы мен қыз ұзатуға, мерейтойға және басқа да салтанатты іс-шараларға таптырмас орын. Сіздер үшін жаңартылған мәзір, үздік аспаздар, мінсіз қызметкерлер және бағалары 3500 теңгеден басталады. Сыйлыққа фотосессия және 5 жұлдызды Сұлтан Плаза қонақ үйіндегі номер. Балрум банкет залында ұмытылмастай мереке өткізіңіздер. Арал ауданында күндіз 2, түнде 7 градус нөлден төмен. Қазалыда ауа температурасы күндіз 1 градус жылы, түнде 6 градус суық болады. Байқоңыр қаласында күндіз 2 градус жылы, түнде 5 градус суық.
Қармақшыда сынап болған асау күндіз 2 градусы жылыны, түнде 5 градус суықты көрсетеді. Жалағашта ауа температурасы күндіз 3 градус жылы, түнде 4 градус суық болады. Сырдарияда сынап болған асау күндіз 4 градус жылы болады, түнде 3 градус суықты көрсетеді. Шиелде күндіз 5, түнде 1 градус жылы болады. Жаңақорғанда ауа температурасы күндіз 6, түнде 2 градус нөлден жоғары. Қызылордада күндіз 5 градус жылы, ал түнде 3 градус суықты көрсетеді. Валюта бағамының демеушісі Арбат кешені. Ақш доллары 389 теңге 46 тиын. Евро 434 теңге 17 тиын. Ресей рублі 6 теңге 9 тиын. Қытай юаня 55 теңге 35 тиын.